Бір кілді онлайн болса магистратурада кеп қалады ау деген сұрақтарға тоқталып кетелік. Олай болса мына сөз сұрақ тастап кеткен болатынбыз 51-ді. It was early autumn. Autumn-ға қараймыз, early-ге қарамаймыз. Autumn, яғни күз. Саналады ғой, бір күз, екінші күздер деген сияқты, иә? Екі күздер деген сияқты сол кезде. Бір жекеше түрі тұрса бұған an артиклі керек. Значит, e қоя алмаймыз, e-ні біз неге қоямыз? Дауыссыз дыбыстар алдына қоямыз. Мына ө дегенде дауысты ғой, значит, оның алдына n дегенді қоямыз. Яғни n-ді біз дауысты дыбыстардың алдына қоямыз. Сонда жауап не болады? D болады. Дұрыс жауап берген болсаңыздар, жарайсыздар. Let's go to Petrov, they are all new neighbors, дейді. Біз отбасы мүшелерін бүкілін айтқан кезде, давайте біз Петровтарға барайықшы, дейді, олар біздің жаңа көршілеріміз, дейді. Yeah? Петровтар отбасы мүшелерін түгел айтқан кезде, біз the қоямыз. Және де new neighbor деген кезде, біз неге e қоятын еді, да? А бірақ неге не тұр? Neighbors көпше тұр, значит, e қойылмайды, значит, с варианты болады. Open your books at page 53. Ой, кітаптарыңыз ашыңызды шығарсыз, 53-ші бет. Ешқандай нәрсе қойылмайды. At page number 53, ешқандай артикл болмайды. Келесі, Mississippi is the longest river in USA. Біз өзендердің алдына the қоямыз. Mississippi деген өзен. Значит, the longest күшейтпе сұрайда қоямыз. Және де USA-дің алдына обязательно the қоямыз. Значит, the де сы болады. There is at the door, дейді. There is. Есікте біреу кеп тұр, біреу кеп тұр, болымды сөйлем, да? No, any дегенің бәрі болымсыз да қолданады. Біреу болса, значит, someone. There is someone at the door. Е варианты болады. Және де мынау соңғы сұрақ. Choose the necessary form. Мына жерде қайсысы болады өздеріңіз. Вариантқа пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Видеоны ұнамаса міндетті түрде лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Тіркеліңіздер обязательно. Ой, ұрсам қазір. Жарайды. Ағылшын тіліңіз нөлден бастап дамытып қалғыңыз келсе, біздің курсқа тіркеліңіздер. 2 айға небары 20,000 теңге. Менімен кері байланыспен болады, бір ай кері байланыспен, бір ай бонус ретінде беріледі. Олай болса аман болыңыздар, бар болыңыздар.